Қажетінше жер кепті күн жылынды. Қалабасының баяндауынша, енді тазалық жүргізуді кейінге қалдыруға еш негіз жоқ. Жарияланған екі айлық тазалық шарасы бүгін басталып, мамырдың 27-сіне дейін жалғасады. Осы аралықта не тындырылуы тиіс екен, бүгінгі жиында қала әкімінің орынбасары Геннадий Дудаков тізбектеп берді. Қаланы қыс бойы жиналып болған тұрмыстық қалдықтардан тазартып шығу қажет. Оған мейлінше бүтін қала тұрғынын жұмылдырылады. Қала сыртындағы қоқыс полигоны ақысыз жұмыс жасайды. Күл қоқыстың белгіленген жерге тасталуын қалалық ішкі істер басқармасы қызметкерлері бақылауда ұстайды. Талапты бұзғандарға қолданылатын әкімшілік жаза қатаң екенін ескерген жөн. Көше бойындағы бағандар ретке келтіріліп, жиектастар әктелуі тиіс. Жарық шамдар, жаяу жүргіншілер жолдар тазартылады. Қысқасы, қала әкімінің орынбасары адамдардың аяғымен қол жеткен жердің барлығы тазартылсын деген тапсырма берді. Бүгінгі жиынға қатысқан пәтерлер кооперативтерінің төрағалары, кәсіпорын, мекеме басшылары, селолық округ әкімдері бүгіннен бастап әр бейсенбі мен сенбіде бүтін ұжым біткен тазалық акцияларын ұйымдастырады. Оған жұмыссыз тұрғындар, зейнеткерлердің де атсалысуы маңызды. Ал ешбір пәтерлер кооперативі кондоминиумға біріктірілмеген үй тұрғындарының шараға атсалысуына Табыс Ақтөбе мекемесі жауапты. Ақтөбе таза деп айта алмаймын енді. Бай деген жастар деген енді ластады да оны. Бай таза деп айта алмаймын. Өзіңіз көшеде шемішкі шағы? Жоқ, мен вообще өзім жаңа осы ой мусорды лақтырмай жаңа ақпатымдай мусорный бакқа шейін жеткіздім осы вокзалға шейін. Сенбілік болса шығармайсыз? Сенбілік болса шығар едім де. Осында болсам. Өзі үнемі қалатын жағы осы Москва жағы. Сосын мынау Көрмеш жағы, Көрмеш жағы қалатын. Былай енді центр нелер таза ғой. Өткен өзім тұрамын сияқты. Ну, шын айтсам, мен подъездім алды, сол таза болады. Осы көбісі барамын, ары бір неге үйіне асып болады. Сенбіліктер болады, сонда шығасыз ба сіз? Естіген жоқпын, бірақ. Жоқ, жалпы естісең шығасыз ба? Естісең шығамын. Көлік жолдарын ретке келтіру жұмыстары басталып кетті. Бүгінге дейін 11 көшеде жолдың жыртықтары жамалған. Әлі 25 көшеде ойыс шұңқырларды бітейміз. Биыл жол жөндеу, жол құрылысына қатысты 68 жобалық сметалық құжат дайындалды. Енді бірте-бірте жүзеге асыра бастаймыз. Жол белгілері дұрысталады, асфальт бетіндегі сыры кеткен жолақтарды қайта сызамыз. Жазда қаланы таза ұстау жұмыстары да айқын. 40 бірлік техника шығарылды. 14600 шаршы метр жерге гүлдер отырғызылады, 62000 шаршы метр аумаққа көгал өсіріледі. Айман Болатқызы, Жасұлан Жұбай, тәулік.